Ата заңымызды құрметтеп қастерлеу баршамызға парыз. Конституцияның әрбір заңы қазақ елінің өсіп өркендеуіне және де алпауыт елдермен терезесі тең болуына қызмет атқарып келеді. Бүгінде 19 жыл толған ата заңымызда қаламызда түрлі шаралар өз деңгейінде ұйымдастырылуда. Таяуда өткен жиын барысын келесі сюжетте тамашалайтын боласыздар. Қазақ елінің конституцияларының тарихына көз жүгіртсек, Қазақ Совет Социалистік Республикасы Совет мемлекеттердің одағында болғанда халық бірінші Сталиннің 05-12-1936 жылы және Брежневтің кезінде қабылдаған 25-10-1977 жылы конституциялармен өмір сүрді. Аталған конституцияларда көрсетілген әрбір ел өз еркімен одақтан шығуға болады. Өкінішке орай ол іске аспай қалды. Себебі мемлекетте егемендік болған жоқ. Мемлекеттің бір негізгі белгісі ол егемендік 1990 жылы 25 қазанда Қазақстан Республикасы мемлекеттік тәуелсіздігі туралы декларация қабылданды. Ал 1991 жылы 16 желтоқсанда біз өз егемендігімізді, тәуелсіздігімізді алдық. 28 қаңтарда 1993 жылы Қазақстан Республикасының жоғарғы кеңесінің 9 сессиясында дербес тәуелсіз мемлекеттің тұңғыш конституциясы қабылданды. 1995 жылы 30 тамызда бүкіл халықтық референдумда бүгінгі азаматтарымыз өмір сүріп жатқан Қазақстан Республикасының конституциясы қабылданды. Міне бүгінде қазақ елі конституциясына 19 жыл. Мінекей осындай үлкен мерейлі айтулы датаны қала жұртшылығы да қала әкімшілігі алдындағы ту тұғырында жоғары деңгейде атап өтті. Бүгін біздің қаламызда үлкен іс-шара өтіп жатыр. Бұл іс-шараның ең үлкен маңызы біз ертеңгі 30 тамыз айында болатын Конституция күнін біз бүгін ертерек осы Кентауда өткізіп жатырмыз. Конституция күніне орай қазір биыл 19 жыл толып отыр. Сол 19 жыл толуына мерекесіне байланысты осы өзіміздің Кентау халқын осы Конституция күнімен құттықтап, барлығына денсаулық, аманшылық, отбасына тоқшылық тілеймін. Мына барлық біздің жағдайымызды осы өзгертіп, алға қарай жақсартып отыратын осы біздің ұлы заңымыз. Конституция мемлекеттің, оның ішінде қоғамның тынысын, елдің қатынасын реттейді. Мемлекет, қоғам әрдайым заңсыз болған емес, сондықтан адам үшін маңызды заңның бірі ата заңымыз Конституция. Ата заңымызды қазақ елінің әрбір азаматы көзінің қарашығындай сақтап, қорғап, қастерлеп, құрметтеу керек. Айтулы жиында қаламыздағы жалынды жастардың бірі нөмір 22 Мұхтар Әуезов атындағы жалпы орта мектептің тарих пәнінің оқытушысы Тұрар Омаров өзінің ата заңымызға құрметін көрсетіп, 200 метрлік ең ұзын конституцияны жасап қала халқына сұнды. Құрметті Кентау қаласының тұрғындары, барлықтарыңызды 30 тамыз Конституция күнімен құттықтаймын. Бүгінгі іс-шара осы жақында ғана идея келді. Неге осы Кентау қаламызда ең ұзын конституция жасамасқа деген. Өйткені әлі бүгінгі күнге дейін осы елімізде және әлемде ешкім бұндай ұзын конституция жасаған емес. Бүгінгі біздің Кентау қаласында жасалған конституцияның ұзындығы 80 сантиметр, ал ені 200 метрге жетеді. Бұл ең ұзын конституция болып есептеледі. Біздің конституциямыз 1995 жылы қабылданған, 98 баптан тұрады. Бүгінгі ең ұзын конституциямызда қазақ тілінде және орыс тілінде жасалды, 202 бап пайдаланылды. Сондықтан ойлаймын, болашақта алда да дәл осындай көптеген идеяларды жүзеге асыра береміз деп, мен өзімнің алғысымды қалалық әкімшілікке, біздің қалалық білім беру бөліміне, ішкі саясатқа және мәдениет бөліміне және Кентау қаласының барлық тұрғындарына, әріптесім ұстаздарға, нөмірі 22 мектептің ұжымына өз алғысымды білдіремін. Бүгінгі іс-шараларыңыз құтты болсын және осындай іс-шаралар қаламызда көбейе берсін. Конституцияны құрметтеу және сақтау арқылы және оның тарихы мен маңызын білуімізбен ғана біз өз елімізді, отанымызды, тарихымызды, құндылықтарымызды құрметтейміз және еліміздің дамуына, қоғамдық келісімге, бейбітшілік пен тыныштыққа қол жеткізе аламыз. Ата заңымыз Қазақстан халқының саналы таңдауы, өркенді дамуымыздың кепілі.